Bağar zandaydı. Saudağa жауапты вице-министр Ерлан Батақов жұрттың қалтасын қаққан қымбатшылықпен күресудің жаңа жолын ұсынды. Дүкен сөрелерін ішіп-жемге толтырудың да амалын ойластырған. Ол үшін тағы қазынаға қол салып, айналым схемасы үшін 100 миллиард, қойманы толтыруға бөлек 140 миллиард теңге жұмсамақ. 240 миллиард теңге мәселені қалай шешпек? Толығырақ әріптесім Айзат Қайрылбек қыз айтуға дайын. Айзат, шенділер бетімен кеткен бағаны сонымен қалай құрықтамақ? Әсел, президент жолдауынан кейін шұғыл түрде бас қосқан үкімет жыл бастала халықтың бүйірін қысқан қымбатшылықпен күреске енді ғана білек сыбана кіріскендей. Жиында сөз алған сауда вице-министрі Ерлан Баттақов бағаның негізсіз өсуін және алып сатарлыққа жол бермеудің үш жолын атады. Бірінші кезекте тұрақтандыру қорларын күріш, қан, тұз мен қарақұмық жармасымен толықтырмақ, айналым схемасы арқылы ет, көкөніс, сүт, күнбағыс майын сатып алмақ және де ұн, нан өнімін арзандату үшін бидайды азық-түлік келісім шарт корпорациясы арқылы алуды ұсынуда. Алайда бұған қыруар қаржы қажет. Айналым схемасын шеберінде сатып алуды қаржыландыру 54.6-дан 100 миллиард теңгеге дейін ұлғайту туралы шешім қабылданды. Ал тұрақтандыру қорларын есепке алатын болсақ, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын сатып алу үшін қаржыландырудың жалпы көлемі 140 миллиард теңгеге дейін жеткізілетін болады. Халық қант жоқ деп сабылып, шенділер шешеміз деп жабылып жүргенде тауық еті қымбаттап шыға келді. Әсіресе баға Түркістанда бірден 25%-ға шарықтаған. Жалпы барлық тауар бойынша өсім 9 өңірде байқалуда. Енді ол президент айтқан рекордтық деңгейден асып кетпес үшін министрлік жаңадан қант зауытын салып, егістік көлемін ұлғайтып, шаруаларды қаржыландыру тетіктерін өзгертпек. 2021 жылғы құрғақшылық қайталанған жағдайда мал мен құсты сақтап қалу үшін 200 мың тонна көлемінде астық қорын қалыптастыру керек. Осы мақсатта 20 миллиард теңгені форвардтық сатып алуға бөлу мәселесі пысықталуда. Бағаның құбылуынан субсидия бөлудің жаңа платформасы тек келер жылы іске қосылатын болды. Шаруалар тағы жемқорлар жемтігіне айналған ескі жүйемен жұмыс істеуге мәжбүр. Министр болса фермерлердің былтырғы берешегін жауып, баға айырмасын өтеу үшін тендерге 92 миллиард 400 миллион теңге сұрап отыр. Бұл президент жолдауынан кейін агроөнеркәсіп кешенін субсидиялауға қажетті қосымша қаржы болмақ. Мендегі ақпарат осы. Әсел, сөз өзіңде. Рахмет, Айзат.